Келесі 2-де 41-ші есептің біріншісін шығарайық. 5х қосылған 3-тің шақша сыртында квадраты тең 5х қосылған 3. Енді 5х қосылған 3-тің шақша сыртында квадратын жазып қаламыз да, минус 5х қосылған 3 деп теңдіктің сол жақ бетіне өткіземіз, тең деп нөлге теңестіреміз. Енді екеуінде де бар өрнек 5х қосылған 3, оны жақшаның сыртына шығарып жіберемін. 5х қосылған 3-ті жақшаның сыртына шығарып жіберсем, бізде жақшаның ішінде қалды 5х қосылған 3 азайтылған 1 қалады екен. Тең нөлге. Көбейту болғандықтан әрбір көбейтіндіні нөлге теңестіре берсем болады. Сонда 5х қосылған 3 тең нөлге 5х қосылған 2 тең болады нөлге. Сонда 5х тен 3-ке х тен 3 бөлінген 5-ке. Бұл х біріміздің нәтижесі. Енді х минус 2 ғой, минус өтеді. Енді екіншісін табайық. Сонда 5х тен минус 2-ке х тен минус 2 бөлінген 5-ке тең болады екен. Бұл бізде екінші өрнегіміз. Х-тің екінші мәні. Келесі екінші есебін шығарайық. 3х қосылған 10-ның жақша сыртында квадраты азайтылған 3х қосылған 10 тең нөлге деп жазып алайық. Енді екеуінде де бар өрнек 3х қосылған 10. Оны жақшаның сыртына шығарып жіберейін. Жақшаның ішінде қалды 3х қосылған 10 азайтылған 1 тең нөлге. Енді көбейту болғандықтан әрбір өрнекті нөлге теңестірсем болады. 3х қосылған 10 тең нөлге. 3х тен минус 10-ға х тен минус 10 бөлінген 3-ке. Келесі 3х қосылған 9 тең нөлге. 3х тен минус 9-ға х тен минус 3-ке. Сонда х біріміз минус 3-тен 10, х екіміз минус 3-ке тең болады екен. Үшіншісін шығарайық. 3х минус 8-дің квадраты тең 3х квадрат минус 8х. 3х минус 8-дің квадрат деп жазып аламын. Тең х-ті жақшаның сыртына шығарып жіберейін. Сонда 3х минус 8. Енді теңдіктің оң жағындағын сол жағына өткіземін. Сонда 3х минус 8-дің квадраты минус х 3х минус 8 тең нөлге. Енді 3х минус 8-ді жақшаның сыртына шығарып жіберейік. Сонда жақшаның ішінде қалды бізде 3х минус 8 азайтылған х тең нөлге. Көбейту болғандықтан әрбір өрнекті нөлге теңестірсем болады. Тең нөлге. Сонда 3х тең болады 8-ге, х тен 8 бөлінген 3-ке. Бұл х біріміз. Ал х екіміз табатын болсақ, 3х-тан х алатын болсаң 2х азайтылған 8 тең нөлге. 2х тен 8-ге, х тен 4-ке. Бұл х екімнің нәтижесі екен. Келесі 2-де 42-ші есебіміз. х-тің квадраты азайтылған 3х азайтылған 5 тең нөлге. Бір түбірі бірге тең болатында етіп, аны анықтаңыздар деді. Яғни х-тің біреуі бірге тең екен. Орнына апарып қояйық. А көбейтілген 1-дің квадраты азайтылған 3 көбейтілген 1 азайтылған 5 тең нөлге. А көбейтілген
1-дің квадраты 1-ге тең, сонда аның өзі болады. Азайтылған 3, азайтылған 5 тең 0-ге. Осы жерден аны тауып алатын болсақ, минус 8 болады, теңдіктің 10 жағына 8-ге болып өтеді екен. Сондықтан аның нәтижесі 8-ге тең екен. Келесі 2-де 43-ші есебіміз ax-тің квадраты минус a қосылған с x қосылған с тең 0-ге. Теңдеуінің түбірі бола ма? Екінші түбірі қандай деді? Яғни бір саны теңдеуінің түбірі бола ма деді. Ол үшін дискриминант қылып шығарайық. Сонда дискриминанттен v квадрат, v деп отқанымыз ғой, a қосылған с-ның квадраты минус 4 аның өзі болады. 4 көбейтілген а, с-ның орнында с-ның өзі бар. Тең. Сонда жақшаны ашып шығатын болсақ, а квадрат минус 2ас қосылған с квадрат минус 4ас тең а квадрат азайтып жіберетін болсақ, так, плюс болады, мына жеріміз. Себебі формулада плюс, азайтатын болсақ, минус 2ас қосылған с квадрат. Бұл дегеніміз а минус с-ның жақша сыртында квадраты деген формулаға келеді. Енді x1 мен x2-ні табайық. x1 дегеніміз минус v. Формула берілгендегі минус пен плюс бүкіледі. Сонда а қосылған с минус v қосылған түбірасты асы. Яғни бұл деп отқанымыз а-сының өзі болады. А минус с бөлінген 2а тең. Так, с мен с рөліп кетеді. 2а бөлінген 2а тең болады екен 1-ге. Сонда түбірдің біреуі 1-ге тең болады екен. Келесі екіншісі дәл осылай, бірақ минус болады. Сонда а қосылған с қосылған а минус болған кезде қосу с болып кетеді. Сонда так, мына жерде минус еді таңбада, себебі азайтып жатырмыз ғой. Бөлінген 2а. Сонда бізде қалады 2с бөлінген 2а. 2 мен 2 қысқарып кетеді, адан с-ға тең болады. Бұл бізде x2-ның екінші мәні. Сонымен есебіміз аяқталады.